Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студиядан Өрбек Жәлел. Қасым Жомарт Тоқаев Иран сыртқы істер министрі Мухаммад Джавад Зарифті қабылдады. Кездесу барысында тараптар екі жақтың ынтымақтастықты талқылап, өңірлік және жаһандық күн тәртібіндегі өзекті мәселелер бойынша пікір алмасты. Мемлекет басшысы елордаға сапармен келген Иран дипломатына ілтипат білдіріп, екі ел арасындағы байланыстың достық сипатын атап өтті. Мухаммад Джавад Зариф Иран президенті Хасан Руханидің сәлемімен Наурыз мерекесіне байланысты құттықтауын жеткізді. Хасан Рухани Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаевты өзіне ыңғайлы уақытта Иранға ресми сапармен келуге шақырғанын нақтылады. Иран Қазақстанның таяу шығыстағы маңызды серіктестерінің бірі. Заман қалай құбылса да, елдеріміз арасындағы жақсы қарым-қатынастар үзілген жоқ. Халықаралық ахуал өзара ынтымақтастығымыздың дамуына әсер етпет. Біз бұл жағдайды жоғары бағалаймыз. Осы мүмкіндікті пайдалана отырып, Иран президенті Хасан Руханиға жүрек жарды сәлемімді жолдаймын. Біз сіздің еліңізбен арадағы ынтымақтастықтың дамуына зор мән береміз. Қазақстан өңірдегі жақын көршілеріміздің әрі достас мемлекеттеріміздің бірі. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Самұрық қазынаның төрағасы Алмас Адам Сатқалиевті қабылдады. Кездесуде ұлттық әл-ауқат қорының әлеуетін арттыру мәселесі қаралды. Тұңғыш президент қордың маңызы зор екенін айтты. Ондағы активтерді көбейтіп, ел игілігіне жұмсалуын қадағалау қажеттігіне тоқталды. Былтыр Самұрық қазынаға тиесілі активтердің жалпы құны 14 триллион теңгеге жуықтаған. Олар өткен жылы ел қазынасына 870 миллиард теңге табыс әкелді. По итогам прошлого года Самұрық қазына ұлттық әл-ауқат қоры өткен жылды табысты аяқтады. Жұмыс орындарын сақтап қалды, өндірісті тоқтатпады. Былтырғы жылдың қорытындысы бойынша қорға тиесілі активтердің құны 13,9 триллион теңгеге жетті. Сіз қорды түрлендіру керектігін айтып, нақты тапсырма бердіңіз. Қазір біз базалық активтерді модернизациялауға жіті көңіл бөліп жатырмыз. Жаңа жұмыс орындарын құрамыз, өндірісті дамытамыз. Ел экономикасын жақсартуға атсалысамыз. Айдың соңына дейін 2 миллион азамат вирусқа қарсы екпе салдыра алады. Бұл вакцина қабылдайтын халықтың 23%. Вакциналаудың алғашқы кезеңінде 217 мың адам егілді, екінші кезеңде 80 мың адам вакциналаудың өткен. Бүгін Денсаулық сақтау министрлігі елдегі эпидахуал мен екпе науқаны туралы есеп берді. Брифингте тағы не айтылды? Тілшіміз жалғастырады. Екпе алғандардың 0,18%-інде дене қызу уақытша көтерілу мүмкін. Бұл қалыпты жағдай, дейді Денсаулық сақтау министрі Алексей Цой. Оның айтуынша, індеттің таралу қарқынан бәсеңдететін бірден бір жол бұл вакциналау. Қазіргі уақытта жалпы жатын орының саны 29 мыңнан асатын 276 инфекциялық стационар ашылды. Ондағы жүктеме көрсеткіші 36%. Министрлік ел бойынша әр стационарға мониторинг жүргізетін электрондық жүйе әзірлепті. Министерством разработана электронная система мониторинга. Аталған жүйе жатын орындарының санын уақытылы азайтуға немесе алдын ала толықтыруға мүмкіндік береді. Егер стационарлардың жұмыс жүктемесі 70%-ке жетсе, жатын орындарының қора 51 мыңнан 60 мыңға дейін артады. Қазір жансақтау бөлімдерінің жүктемесі 29%. Орташа статистика бойынша 1000 адамның ішінен 11-12 адам вирус жұқтырады. Бүгінгі таңда медициналық қызметкерлердің 40%, педагогтардың 17%, көш құрылымдарында 7,7%, медициналық әлеуметтік мекеме персоналының 0,15% және өзге санаттарда 34% вакцина алып үлгерді. Халық көп шоғырланбау үшін әрбір күнге учаскілік дәрігерлер арқылы прививка алам деген азаматтарды өзінің кезек-кезегімен уақытыменен емханаларға шақырылып жатыр. Қазір вакцинаның көп мөлшерде келуіне байланысты, тіпті емханалардың алдына біздер уақытша прививка жасайтын орынды жасақтаймыз. Қазір министрліктің тарапынан осы уақытша прививка жасайтын орынға талаптар әзірленіп жатыр.
Осы күнге дейін елде 259 мыңға жуық адам вирус жұқтырған, 228 мыңнан астамы жазылды. Індет жұқтыру жағдайларының 63%-ы Нұр-Сұлтан, Алматы және Алматы облыстарына тиесілі. Мәселен, Алматы қаласында ақпан айында тәулігіне 100 адамнан вирус анықталса, сәуірде бұл көрсеткіш 600 адамға жетті. Елордада жұқпалы ауру белгісі күніне 500 адамнан табылады. Алматы облысында індет белгілері ақпанда тәулігіне 70 адамнан шықса, бұл айда 200 адамға жетіп отыр. Мейірлан Алтынбек, Құдайберген Аймырза, Хабар 24. Ресей коронавирус індетінің үшінші толқынынан қауіптеніп отыр. Елде індет жұқтыру саны 4-тін қатарынан азайып жатыр. Бірақ мамандар тез жұғатын вирустың жаңа штамдары тарап кетуі мүмкін дейді. Ресейдегі вакциналау науқаны жайлы сол елдегі тілшіміз баяндайды. Ресейде 6 миллион адамға вакцина салынды. 4 миллион 300 мыңы екпенің екінші дозасын алған. Жұрттың көбіне қос компоненті Спутник V вакцинасы салынып жатыр. Ресейде шығарылған Эпивак Корона атты екінші препаратта айналымға түсе бастады. Оны да екі рет егу керек. Сәуір айының соңына дейін бұл вакцинаның 1,5 миллион данасын шығару көзделген. Жалпы Ресейде 3 вакцина тіркелді. Арасындағы Спутниктің 2 модификациясы бар. Сейчас будет облегченная версия Спутник Лайт. Қазір Спутник Лайт деп аталатын вакцинаның жеңілдетілген түрі шығады. Оның міндеті елдегі індет толқынын басу. Кейін тағы екі вакцина дайын болады. Оларды қайта егіп, иммунитетті сақтап тұруға болады. Вирус мутацияланса, бұл препараттарда модификациялай аламыз. Вакциналар өндіріс технологиясы және екпе жасау кестесі бойынша ерекшеленеді. Нақты қайсысын егу керек екенін дәрігерлер шешеді. Выбирать себе вакцину не надо. Вакциналар таңдауға болмайды. Екпе орталығына келгенде дәрігердің өзі белгілейді. Бізде вакцинаның үш түрі бар. Олардың қауіпсіздігі мен тиімділігі шамамен бірдей. Бір деңгейде тұр. Иммунитетімізді арттыруымыз керек. Халықты осы індеттен қорғауымыз қажет. Ресей билігі жаздың аяғына дейін елде ұжымдық иммунитет қалыптасатынына үмітті. Осы мезгілде халықтың 70%-не екпе салынуы тиіс. Сонда ғана індетке байланысты қабылданған шектеулер күшін жояды. Жұлдыз Атагелдиева, Дана Нұржан, Шахзот Гамиров, Ресей, Хабар 24. Әлемде COVID жұқтырғандар қатары көбейіп барады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының дерегінше соңғы аптада науқастар 4 миллионға ал құрбандар саны 11%-ке артқан. Коронавирустың өршуі жаңа штамдардың пайда болуына әкеп соғуы мүмкін. Індеттің мутацияланған түрлері бірнеше мемлекетте өршіп тұр. Жаңа штамдар қаншалықты қауіпті? Вакцина вирус түрлерінен құтқара ала ма? Ұлыбританиядағы меншікті тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы жауап іздеп көрді. Англияда вакциналау науқаны сәтті жүргізілгендіктен COVID-пен ауруханаға түскендер саны 92%-ке кеміген. Сондықтан карантиндік шектеулер кезең-кезеңмен жеңілдетіліп, көшеде кісі көбейді. Дейтұрғанмен үкімет жанындағы ғылыми консультативті топ мүшелері жазда үшінші толқын болуы ықтимал деп ескертеді. Бұған елдің сол уақытта локдауннан толық шығуы және жаңа штамдардың шабуылы себеп болуы мүмкін. Бүгінгі таңда вирустың үш жаңа түрі алаңдаушылық туғызып отыр. Біріншісі 2020 жылдың желтоқсанында оңтүстік Африкада анықталып, оңтүстік континентті толық шарпы бүлгерді. Екіншісі дәл сол уақытта Біріккен Корольдікте табылып, қазір 50-ден астам елге жайылды. Оның адамнан адамға жұғуы тез, 70%-ке жылдамырақ тарайды. Ал соңғысы Бразилияда өршіп тұр. Вирустар әрі қарай жылдам тарау үшін ағзада мутацияға ұшырайды. Кейбірінің күші өте жойқынды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәлімдеуінше, Еуропа елдерінде коронавирустың жаңа штамдары кең тарап, ауруханаларға салмақ түсіп жатыр. Себеп діни мерекелерге байланысты халықтың бір-бірімен кездесулері жиілеп кеткен. Тек соңғы апта ішінде COVID-тің 1,6 миллион жағдайы тіркеліп, 24 мың адам қайтыс болған. Ал Ұлыбританияда жағдай керісінше, өткен жылдың желтоқсанынан бері вакциналау науқаны қарқынды жүргізілгендіктен 70-тен асқандар арасында кемінде 6 мың адамның өмірін сақтап қалу мүмкін болған. Вакцина пандемияны жеңудің бірден-бір жолы. Ол аурудың асқынуынан сақтап, инфекцияның таралуын болдырмайды. Бірақ вакциналау науқаны өте баяу жүріп жатыр. Ал науқастар саны артқан сайын жаңа штамдар пайда бола береді. Мутацияға ұшыраған вирустарды Ұлыбританияға кіргізбеу үшін билік шекараны жауып тастай алмайды. Сондықтан қызыл тізімдегі мемлекеттерден келген жолаушыларға өз есебінен арнайы қонақ үйлерде оқшаулану міндеттеледі. Келген ел туралы жалған ақпарат бергендер 10 жылға бас бостандығынан айырылып, мейманханадан бас тартқандары 10 мың фунт айыппұл төлеуі керек. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы хабар 24 үшін.
Бразилияда кедейлік деңгейі бұйыл 3-есе өсті. Арнайы жүргізілген зерттеу нәтижесі бойынша бұйылғы 3 айда жарлы жағбайлар саны 17 миллион тұрғынға жеткен. Бұл жергілікті халықтың шамамен 13%-ті. Олардың ай сайын тапқан табысы 44 долларға да жетпейді. Сарапшылардың айтуынша, кедей кепшіктің көбеюіне коронавирус індетінің тікелей әсері бар. Өткен жылдың сәуірінен желтоқсан айына дейін 66 миллион тұрғын үкіметтен жәрдем ақалған, бірақ соңғы айда ақшалай көмек қысқарып қалды. Қаржылай көмек беру мәселені шешпесе де, мұны маңызды қадам деп қарастыруға болады. Кедейліктен құтқарудың тағы бір жолы жаппай вакциналау. Бірақ вакцина толық жеткізілгенше, әлеуметтік арақашықтық сақтау және үйде отыру сияқты талаптарды қатаң ұстанған жөн. Негізі індет аштыға келмейді. Бұл жоқшылық індетке дейін болған. Коронавирус тек жағдайды ушықтыра түсті. Жаппай жұмыссыздық жайлады. Еуроодақ басшылары Анкарада Түркия президенті Режеп Тайып Ердоғанмен келіссөз өткізді. Кездесуден кейін Еурокомиссия басшысы Урсула фон дер Ляйен Түркия қызығушылығы бар бағыттар бойынша Еуроодақпен ынтымақтастықты дамытуға дайын екенін мәлімдеді. Жақын арада Брюссель экономика, лаңкестікпен күрес, денсаулық сақтау және табиғатты қорғау бойынша өз ұсыныстарын әзірлейді. Тараптар миграциялық келісімнің мерзімі мен кедендік одақ жөнінде келіссөзді ұзартуды талқылады. Еуроодақ басшылары Түркиядан адам құқықтары бойынша өз міндеттемелерін орындауын және заңсыз мигранттарды Еуропа аумағына жібермеуін талап етті. Брюссель Түркия аумағындағы 4 миллион сириялық босқындардың қажеттіліктерін қаржыландыруға дайын екенін білдірді. Түркия адам құқығына қатысты халықаралық нормалар мен стандарттарды құрметтеу тиіс. Бұл ел Еуропа кеңесі құрылтайшыларының бірі ретінде ережелерді орындауға міндеттеме алғанын айта кету керек. Түркия елдер мен балаларды зорлық-зомбылықтан қорғау жөнінде Стамбул конвенциясынан шыққанына қатты алаңдап отырмын. Бұл дұрыс емес. Еуроодақ үнемі келеңсіз жағдайларды айтып келеді. Бұл Грекия және Кипр секілді одаққа мүше елдерге қатысты қабылданған бір жақты қимылдарға да қатысты. Соңғы айларда жер орта теңізінің шығысында ахуал тұрақтала бастағанына куә болдық. Бұл оң үрдісті қолдап дамытуға жет. Ливиядағы жағдайға келсек, барлық шетелдік әскер мен жасақшылар ел аумағынан кетуі тиіс. Бүйірден қысқан қымбатшылық солтүстік Қазақстан облысында жанармай тағы да қымбаттады. Бензиннің бағасы соңғы бірнеше айда үшінші мәрте көтерілді. Қазір жанар жағармай құю бекеттерінде сұранысқа ие АИ-92 маркалы бензиннің литрі 178 теңгеден сатылып жатыр. Осыған дейін ол 169 болған еді. Жауаптылар мұны Атырау мұнайгаз зауытының жөндеуге жабылуымен байланыстырады. Қазір бізге бензин павлодардан тасымалданып жатыр. Елімізде екі зауыт қана жұмыс істеп тұр. Оның үстіне бұл кәсіпорында бағаны көтерген. Сондықтан біз министрлікке біздің өңірге бөлінетін бензин көлемін арттыруды сұрап хат жаздық. Әзір жауап күтіп отырмыз. Ал баға қайтадан өз орнына келеді ме, жоқ па, ол белгісіз. Электр энергиясы тарифтерін өсіруге негіз жоқ. Елордалық тұтынушылар құқықтарын қорғау қоғамының мүшелері осылай дейді. Сарапшылар жүргізген зерттеуге сүйенсек, тарифті керісінше 5 теңгеге азайтуға болады екен. Ол үшін электр энергиясын өндіретін кәсіпорындар мен тұтынушылар арасындағы делдал болып тұрған. Астана Энергосбыт, ЕРЦ сынды компаниялардың қызметінен бас тартқан жөн. Елорда тұрғындары электр энергиясын өндірушілерден тікелей сатып алса, жылына 6 миллиард теңге үнемдей алады. Они не имеют права на сегодняшний день поднимать тариф. Энергетика министрлігі тарифті көтермеу керек. Біз бұл шешіммен келіспейміз. Қажет болса, барлық тарифтік сметаларды қайта қарап, қай жерде қате кеткен анықтап беруге дайынбыз. Қоғамдық тыңдаулар кезінде осы мәселені көтерген болатынбыз. Алайда біздің сауалдарға ешкім жауап бере алмады. Жақында ішкі мемлекеттік аудит департаменті Астана ЕРЦ компаниясында тексеріс жүргізіп, 1,5 миллиард теңге шығын келтірген заңбұзушылыққа жол берілгенін анықтады. Мамандардың айтуынша, мекеме бұл қаражатты тұтынушыларға қайтару керек. Астана Энерго ЕРЦ компаниясына бүгінгі мемлекеттік аудит тексеріс
жүргізілді. Тексеріс барысында 1,5 миллиард теңге шығындарды, негізсіз шығындарды көріп отыр. Ол негізсіз шығындар Астана РЦ компаниясы мен Астана Энергосбыт компаниясының екі ортасында келісім шарттар болмаған. Болмаған себептен осы 1,5 миллиард теңгені қазір олар абоненттердің алдында қайтарып беру керек. Бірақ ол қайтарып беру туралы бүгінгі халыққа еш жария етілмеген бұл ақпарат. Қостанай қаласында үйлерге еріген қар су кіре бастады. Тұрғындар қазір сорғыштармен қызыл суды далаға төгіп әлек. Мұндай көрініс жыл сайын қайталанады. Жұрт әкімдікке арық салуды өтініп талай хабарласқан, бірақ қала басшылығы құр уәдемен тойдырып келеді дейді шағым айтқан тұрғындар. Александр Иванов апта бойы көз ілмей баспанасына қарай жылжыған судың жолын бөгеумен әлек. Бұдан нәтиже шықпағасын күніне екі рет су сорғышын іске қосады. Оның өзін 3000 теңгеге жалдайды. Су әуел бастан аулада жиналған. Бір-екі күнде үйге кіре бастады. Қарапайым сорғыны пайдаланып көргем. Одан түк шықпады. Сөйтіп қуаты әлдеқайда жоғарысын алуға тура келді. Суды таңертең сорып аламын, бірақ түс ауа қайта жиналып қалады. Екінші Қостанайда жерасты суы көтеріліп, алқаптардан еріген қар су арнасын таппай 40 шақты үйге кірген. Қазір көшелерге арнайы техникалар жұмылдырылып, күні-түні суды айдаумен жүр. Былтыр екінші Қостанай шағын ауданында бірнеше көшелер жөнделіп, жаңадан асфальт төселген. Сонда тұрғындардың қуанышында шек болмады. Ал қазір халық осындай жөнделген көшелерді айналып өтуге мәжбүр, себебі бәрін осындай шалшық көл басқан. Демек, жаз келсе, бұл аумақтарда шұрық тесік пайда болып, апатты күйге айналары сөзсіз. Шарасыз тұрғындар әкімдіктен көмек сұрайды. Әсіресе қаланың солтүстік батысындағы жаңадан бой көтерген шағын аудандар мен жеке секторларда жағдай ушығып тұр. Соңғы тәулікте 50-ге жуық өтініш келіп түскен. Қала құтқарушылары, жергілікті атқару органдары, Қостанай су, жылу компаниясы сияқты коммуналдық мекемелер суды айдау жұмыстарын жүргізіп келеді. Бірінші кезекте әлеуметтік әлсіз топтарға, жалғызбасты қарттарға, мүгедектерге жәрдемдесеміз. Мүмкіндікке қарай тұрғындардың зардап шекпеуі үшін әрекет етіп жатырмыз. Қысы жазы адамдар тұратын 6 саяжайдың күйі де бақылауға алынды. Әзірге су үйлерге жақындаған жоқ, көшелерді басқан. Бірақ кез келген уақытта адамдар қауіпсіз жерге көшуге дайын болуы тиіс. Су тез ағып кету үшін орлар қазылды. Соның нәтижесінде су деңгейі біршама төмендеді. Құтқарушылар тәулік бойы кезекшілік атқарады. Себебі саяжайларда мекен етіп жатқандар аз емес. Болжам бойынша аймақта су тасқынынан қауіп осы демалыс күндері күрделене түседі. Оңтүстік аудандарда өзен көлдердегі қар ери бастайды. Сарыторғай, Қараторғай өзендері, Амангелді, Жангелдин аудандарының өзен көлдерінде мұз қатып тұр. Солтүстік орталық аудандарда су қар астында. Негізінен барлық жерді қар суы басқан. Облыс бойынша 95 елді мекенді қызыл су шайып кетуі мүмкін. Тұрғындар мен үй жануарларына санақ жүргізіліп, қауіп туындағанда эвакуациялайтын орындар белгіленген. Бүгінде 3000-ді құтқарушы мен 1000-ға жуық техника сайланып, керек жарақтар дайындалған. Данияр Султанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай, хабар 24. Атыраулық инспекторлар алғашқы 6 күнде 1,5 тоннаға жуық заңсыз ауланған балықты қолға түсірді. Су маржандарының көктемгі уылдырық шашатын шағын қалт жібермейтін браконьерлерге тыйым болмай тұр. Әсіресе Жайық өзенінің Каспий теңізіне құяр сағасында өршіп тұр. Сондықтан Жайық Каспий бассейнінде балық қорын қорғауға арналған дәстүрлі бекіре 2021 акциясы басталды. Тақырыпты осы өңірдегі тілшіміз Арыстанбек Кенже толықтырады. Атырау балықшылары үшін биылғы көктемгі маусым берекелі болғалы тұр. Тартынбастан су құзғындары мен шағалалардың жолы болды. Қыста күткен қырманнан балықшылармен бірге оларда жылдық нәпақасын айырмақ. Биыл Жайық Каспий бассейнінде 4,5 мыңнан астам балықшы 12 учаскеде кәсіптерін бастады. Әзір су салқын болғанымен бастама жаман емес. Олар мемлекет бүгін 8,000 тонна лимитті орындауға жұмыстануда. Ұсақ балықтар келеді, қара көз, табан, сыла балықтары. Енді ауға тартқан сайын бір 100 граммдан 200 граммдан балық түседі. Енді бастамасы ғой. Енді алға қарай балық болады деген ойдамыз. Ауқұрышымыз мол болып, жел оннан туып, сол мемлекеттің бізге бөлінген лимитін орындауға тырысамыз деген ойдамын енді. Балық басы білінгелі браконьерлікті белең ала бастады. Кешегі бір тәулікте балық қорғаушылар өзеннің 100-ге тарта иесі ау шығарып, 437-ге балықты заңсыз айналымнан шығарды.
түскедейінгі рейттік шара кезінде инспекторлар жайық өзенінен 30 қатарта Қытай сеткісін шығарды. Жалпы Қытай сеткісі дегеніміз бүгінде инспекторлардың бас ауырын айналып отыр. Бұның бір қиыны бұл 50 жылға дейін су астында жатса шірімейді екен. Сондай-ақ бұған түскен балықтың қанаты қайырылып, қабыршақтары сыпырылып түсіп қалады екен. Бұл деген мына жилка болғандықтан өте судың астындағы жаңағы балық болсын, немесе жаңа басқа да жаңа су жануарларына өте қауіпті. Сонымен қатар жаңағы мынандай суда жүретін көліктерге де мысалы көптеген кедергі келтіреді. Биылғы бекіре 2021 шарасы батыс өңірдегі үш облысты қамтып отыр. Оған инспекторлардың өзге су полициясы, шекарашылардар жұмылдырылған. Инспекторлар айдың үстіндегі реттік шаралар ұйымдастырып, балық жүресін жолдары үнемі тазалап отырады. Шара бастаған алғашқы 6 күнде 1,5 тонна балық заңсыз айналымнан алынса, 2 браконьер су көлігі тәркіленген. Арыстан Бекенжан, Амантай Матинов, Жандос Рахматуллин, Хабар 24, Атырау. Күш атасы десек, әлбетте Қажымұқанды еске аламыз. Алаштың атын әлемге әйгілеген балуанның туғанына 150 жыл. Күш атасының мерейтойына орай күнгей өрендері бозгілемде белдесе, арқада адам таңғалар рекорд тіркелді. Бұлақ үші бойына симаған балпанақтай бала, кезі келгенде аты құрлыққа аты танылған балуан болады деп ешкім ойламаса керек. Бала күнінде жалданып жұмыс деген, өсе келе күреске ынтық болды, сөйтіп жауырны қақпақтай, жұдырғы тоқпақтай жігіттердің өзін жығып жүрді. Көршелдердің мақтыларын атып ұрды, Америкаға дейін барды. Ол жақта да қарсылас шақ келтірмеді, содан не керек, Жапонды да жықты, түркпен де тіресті, қара құрлықтан келген қапсағай денелі балуанды да қамырдай илеп тастады. Атақты түрк балуанмен Ыстамбұл қаласында 12 жыл атамыз кездесіп, түріктің атышулы атақты нұрлысын жеңгеніне риза болған бай түріктің манаптары атамызды өз қаражаттарымен Мекке мәдине сапарын алып барып, қажатағын алып берген. Келесі палуан Саракики Джиндофу, Жапон елінің атақты палуаны Саракикимен Қажымұқан атамыз 1912 жылы Харбин қаласында үлкен ережесіз күреске түскен. Күрестің шартында бір жақ өлсе де құн сұралмаған, өте ережеге бағынбайтын қауіпті күресте Қажымұқан атамыз көп жарақат алған. Неге десеңіздер, Саракики Қажымұқанға дейін бірнеше елдің палуанын мерт қылған өте айлакер палуан болған екен. Ол кісі осы белдесуде өзінің денесіне май жағып, бүкіл денесіне шын сынықтарының қолдарына, тырнақтарының арасына салып шығып, атамызға көп зардап шектірген. Мына майлы денесін ұстау мүмкін болмайды, және сонымен қатар мына шыны тырнақтарымен атамызды әбден осып тырнап, шыққаннан ақ арена үстінде атамыздың сол құлағын шайнап тастаған. Осы айланың бәріне төтеп берген қазақ балуаны атамыз Қажымұқан бұл кісіні бір оңтайлы сәтті пайдаланып, жерге көтеріп атып ұрып, бұл кісінің маскасымен қосып, мына үстіңгерінің желкеге дейін қабығын ашып жіберген екен. Қажымұқанды әлем мойындады, қалың елге қазақтың қайсар екенін көрсетті. Көпшілік күш атасы осы кісі деп еріксіз көнді. Арқадай алып атырапта туған алпамсадай жігітті бүгінгі буын ұмытпайды. Балуанның 150 жылдығына орай отырарда қазақ күресінен облыстық жарыс өтіп жатыр. 200-ге жоқ өрен өз ара мықтыны анықтай турнирді тамашалауға Қажымұқанның немересі Шаттық Айдархан ұлда келген. Бүгінгі басталып отқан жарыс Қажымұқан Мағайтбасовтың 150 жылдық мерейтойын тойлаудың алғашқы тойдың басы. Алғашқы іс-шаралар деуге болады. Сондықтан баршаңызды қазақ халқын дүниежүзіне дәріп еткен, танытқан күш атасы Қажымұқан Мағайтбасовтың 150 жылдық мерейтойымен құттықтаймын. Ақмола облысында да балуанды еске алу шарасы өтті. Бірақ мұндағылар белдеспет, жаңа рекорд орнатып, естіген елдің есін екеу, түсін төртеу қылып тастады. Қажымұқандай болсам деп жүрген жігіттер ғой. Біз білетін Сергей Цырульников. Ол небәрі 37 секундта 4 бірдей тағаны түзеп тастады. Сенесіз бе, әрбірі салмағы 1 тонна болатын жүкті көтер алатын тағаларды әп сәтте түзеп тастаған. Калиброваны размером 8×22 мм. Калибрленген мөлшері 8×22 мм-ге дейін. Түсінікті болу үшін бұл голландиялық тағалар. Біз қолданатын тағалар емес. Олар әлемдегі ең мықты тағалар болып есептелінеді. Бұған дейінгі әлемдік рекорд литвалыққа тиесілі. Ол 1 минутта тек 2 тағаны майыстырған. Бірақ біздің қазақстандық спортшы 37 секундта 4 тағаны майыстырды. Бұдан да ауқымды қылып өткізуге болар ма еді? Пандемия қолды байлап отырған. Бірақ біз белдескеннің белін үзген, егескеннің есін шығарған Қажымұқанда есіл жұрты ұмыта салады дегенге сенбейміз. Ол әлем мойындаған Мұқан еді. Дастан Сейілханұлы, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, амандықта қайта жүздескенше.